менен Өскемен тесіна келдік. Өскемен тесі бұл қаламыздың 80%-ын жылымен қамтамасыз ететін үлкен жылу электроталығы. Сондықтан да бұл жермен біз тығыз жұмыс істеуіміз керек. Ең басты мақсат биылғы жазды қазір пайдаланып, жөндеу жұмыстарын қарқынды өткізіп, қыркүйектің ортасына дейін барлық жөндеу жұмыстарын барлығын аяқтап, біз жылу беру маусымына дайын болуымыз керек. Өткен жылдарға сабақ алуымыз керек және басқа қалаларда болып жатқан жағдайларды ескеруіміз керек. Биыл олар қомақты қаржы бөлді жөндеу жұмыстарына. Қазір сол жөндеу жұмыстарының барлығы басталды. Жаңа айтмадыбекші айтты, сол қыркүйектің ортасына дейін біз барлық жұмыстарды аяқтауымыз керек. Мы уже сейчас по нашему городу начали активную подготовку к отопительному сезону. И наша главная задача до середины сентября завершить все ремонтные работы на УКТЭЦ, на Соблинский ТЭЦ и в тепловых сетях. Сейчас мы находимся в УКТЭЦ. Есть график, который совместно разработан и утвержден. Я хочу в общих цифрах могу рассказать, что в этом году УКТЭЦ выделен свыше 7 миллиардов тенге на ремонтные работы. Это капитальные ремонты, это расширенные текущие ремонты, это текущие ремонты. На все эти ремонты работы, на ремонтную кампанию 2023 года выделят 7 миллиардов тенге. Это достаточная сумма для хорошего ремонта. Поэтому сейчас наша задача теперь контролировать совместно с руководством ТЭЦ, как ведется эта работа.